Тик-ток тола болмайтын видео. Сәке, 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 телефонға кіріп кеткенсің ба? Саған бір сұрақ қояйыншы. Аха, қой. Биыл біздің шаңырақ құрғанымызға қанша жыл болды, білесің ба? 8 жыл болды. Иә, дұрыс. Ал есіңде ме біздің қай жерде танысқанымыз? По идее, Азаматтың туған күнінде танысқанбыз. Иә, Азаматтың туған күнінде таныстық. Саған тағы бір сұрақ қояйыншы. Иә, иә. Тек шын жауап берші. Мақұл. Менімен саған таныс деп кім айтты? Білмеймін, қазір дұшпандар көбейіп кеткен ғой қазір. Ей, кетші. Басым. Басың ауырып жатыр ма? Оны қойшы, уқалап беремін ғой басыңды. Ал маған шейін сен басыңды кім уқалаған? Саған дейін бе? Саған дейін менің басым вообще ауырмаған.